Мемлекет башысының жолдауындағы адами капиталды дамыту міндеті еліміздің өнер саласын жаңа белестерге ұмтылуға бастайды. Бұл Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясы ғалымдарының пайымды пікірі. Олардың сөзінше, жолдаудың 7-ші бөлігіндегі ұлттың әлеуетін арттыру үшін мәдениетіміз бен идеологиямызды одан әрі дамытуымыз керек деген сөздің астарында өнер адамдарына жүктелген зор міндет жатыр. Сондықтан оқу орнының ұжымы осы бағыттағы жұмыстарды орындау мақсатында жаңа бағдарлама әзірлемек. Сол бойынша еліміздің болмысын бейнелейтін болашақ мамандарды тарихи таным негізінде оқыту көзделген. Бұл рухани жаңғыру бағдарламасының мән маңызын аша түседі, дейді ғалымдар. Осы бағдарламаны іске асырудағы біз өзіміздің нақты міндеттерімізді білуіміз керек. Сондықтан қандай жағдайда қандай дайындық жасауымыз керек, үлкен өзгерістер талап етіліп отыр. Сондықтан бұл үлкен біздің оқу орнында мемлекетіміздегі үлкен тарихи маңызды кезең. Осы кезден бастап біз жаңа бетбұрыстарға, жаңа ауқымда, жаңаға президентіміз жолдауда көрсеткен 10 бағыт бойынша жаңа деңгейде жұмыс жасаймыз.